Үш дәрежелі еңбек даңқы, құрмет, парасат ордендері. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдық мерекесі қарсаңында президент жарлығымен еңбек еленген теріскейліктер марапатқа ие болды. Бүгін Петропавлда облыс әкімі Ерік Сұлтановтың қатысуымен салтанатты шара өтіп, ширек ғасыр ішінде қол жеткізген жетістіктер баяндалды. Әріптесім Риат Шони толықтырсын. Бүгінгі Қазақстан бұл кемелденген, қуатты мемлекет. 25 жыл ішінде өңірде талай өзгерістер орын алды. Теріскейліктерді ұлық мерекемен құттықтаған аймақ жетекшісі Ерік Сұлтанов, ширек ғасырда солтүстік қазақстандықтардың қажырлы еңбегінің арқасында барлық сала дамығандығын атап өтті. Ширек ғасыр ішінде әрбір қазақстандық ауыр жолды еңсеріп шыныға түсті. Соңғы 20 жылда облыста өңірлік ішкі өнім 13 есеге өсіп 837 миллиард теңгені құрады. Жан басына шыққанда бұл көрсеткіш 19,5 есеге өсіп 500 000 жетті. Негізгі капиталға құйылған инвестиция 1997 жылмен салыстырғанда 37 есеге өсті. 2015 жылы біз өңірге 155 миллиард теңге инвестиция тарттық. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында облыста Бекс ауданында жастарға арналып 135 пәтерлі 6 жатақхананың құрылысы аяқталуға шақ қалды. Ал индустрияландыру бағдарламасының арқасында соңғы 6 жылда өңірде 40 жаңа өндіріс ошағы ашылып, 2000 жұмыс орны пайда болды. 2017 жылы шамамен 8 жоба іске асырылды деп жоспарланған. Былтыр өңір кәсіпорындары жалпы сомасы 167 миллиард теңгенің өнімін өндіріпті. Бұдан кейін облыс әкімі Ерік Сұлтанов еңбек еленген жандарды марапаттады. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, облыстың құрметті азаматы Құдайберген Қалиев мемлекеттік парасат орденін иеленді. Ол көптеген жылдар бойы өңірдің экономикасын дамытуда қажырлы еңбек етіп келеді. Бүгін мінекей мені осы тәуелсіздіктің 25 жылдығының қарсаңында парасат орденімен марапаттап жатыр. Бұл деген енді үлкен бақыт, күтпеген жағдай. Мен қуаныштымын, бірақ бұл награда, бұл марапат жалғыз менікі деп ойламаймын. Меніменен бірге істеген, үзеңгілес болған көптеген жолдастарым бар. Сол жолдастардың да еңбектері бар, соларды да құттықтаймын. Сондай-ақ шарада 14 адам құрмет орденін иеленді. Марапатталғандардың қатарында Петропавл арақ зауыты БН жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Тахир Гусейнов та бар. Оның Қазақстанға келгеніне 27 жыл болыпты. Айтуынша, тілі мен ділі басқа болса да, барлық халық бір шаңырақ астында тату-тәтті өмір сүруде. Мерейтойымыз келе жатыр. Тәуелсіздігіміз 25 жылдығы. Біздің дамуымыз, табыстарымыз өте тамаша. Әрине осы біздің тұңғыш президентіміздің Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың саясатының арқасында мен де өз адымнан, өз әріптестерімнің адынан, қандастарымның адынан Қазақстанның дамуы үшін, күлдену үшін бар күшімді салам деп сөз беремін. Ал Асыл мұра орталығының жетекшісі Таңат Сүгірбаев бүгін Қазақстан Республикасының тәуелсіздігіне 25 жыл мерекелік медалін тағынды. 15 жылдық тарихы бар аталмыш орталық танымал жерлес тұлғалар жайлы 70-тен астам кітап жазып шығарыпты. Сол кітаптардың негізгі мазмұны осы біздің солтүстік Қазақстан облысының өңірінен шыққан азаматтар жүр. Бұрын ескерілмеген әдейі жас ұрпақтар білсін, жастар деп соларды студенттерді қатыстырып, өзіміз барып деген сияқты колледждерге барамыз. Тағы бір шежіре жинағанбыз дегенмен әлі жиналатын нәрсе көп. Жалпы салтанатты шара барысында 77 теріскейлік түрлі дәрежедегі марапаттарға ие болды. Жиын соңында солтүстік қазақстандықтарды тәуелсіздік мерекесімен құттықтай келген қазақ эстрадасының жарық жұлдызы Айгерім Қалаубаева ән шашу сыйлады. Риат Шони, Михаил Казначеев, Рустам Тлеужанов, муниципалдық телеарна.